Демалыс күндері Ақмола облысының 17 ауданында, сондай-ақ Көкшетау, Қосшы, Степногорск қалаларында «Таза Қазақстан» акциясы аясында экологиялық сенбілік өтті. Туған өлкесін тазарту мақсатында 5000-нан астам адам шықты. Олардың ішінде жастар, студенттер мен белсенділер, сондай-ақ еңбек ұжымдары бар. Көкшетаудағы жалпы қалалық сенбілікте біздің түсірілім тобымызда болды. Сенбілік жастар шарасы. Көшеге бірінші болып жоғары оқу орындары мен колледждердің студенттері шықты. Олар қаланың түрлі ауданын әр бөлікке бөліп алып, тазартуға кірісті. Қопа көлінің жағалауын тазалауға құрылыс технологиялық колледжінің бірінші курс студенттері белсене қатысты. Наш пришел 25 человек. Бізден 25 адам келді. Осында өз еліміз үшін, отанымыз үшін тазарту акциясына қатысуға келдік. Мен патриот болғандықтан, мен өз елімді мақтан тұтамын, жақсы көремін. Мен барлық сенбіліктерге қатысамын. Экологияны үнемі тазалап отыру керек. Әйтпесе айналасында қоқыс болады. Бұл да ұсқынсыз. Сенбілікке жастардан басқа еңбек ұжымдары да қатысты. Өз үлгісімен келесі ұрпаққа туған жерге деген сүйіспеншілік пен құрмет көрсету маңызды, деді мектеп директоры Раушан Хасенова. Бүгін біз 17-ші мектеп гимназиясы «Таза Қазақстан» акциясына белсене қатысудамыз. Мектебіміздің жастары жұмы мынау көлдің жағалауын жинауға келдік. 30 шақты біздің жастарымыз келіп отыр. Ал үлкен коллективіміз ұжымдар мектептің ауласын, мектептің маңайын жинастырып жатыр. Оқушылардың бойына осы ауламызды, елімізді, қаламызды таза ұстау керектігін ылғи айтып отырамыз. Сондықтан біз ұжым болып, мектеп болып, барлығымыз осы «Таза Қазақстан» акциясын қолдаймыз. Белсене қатысамыз. Өңірде 21 жастар ресурстық орталығы жұмыс істейді. Сарапшылар жастарды қоршаған ортаға және табиғатқа деген қамқорлық пен ұқыптылыққа, туған жерге деген сүйіспеншілікке баулуға шақырады. Сонымен бірге экологиялық мәдениетті қалыптастыру да маңызды екен атап өтті. Бүгін бізде Көкшетау қаласында республикалық «Таза Қазақстан» акциясы өтуде. Бұл «Таза Қазақстан» акциясы қаламызда, үш қалада, 17 ауданда өтуде. Яғни дәл осы уақытта қазір 5000-нан астам жастардың қатысуымен экологиялық акция өтуде. Біздің қаламыздағы өткен акцияда қаламыздың барлық белсенділері, жоғары оқу орындарының студенттері, колледж студенттері барлығы қатысты, және де әрбір аудан бізде бөлінген болатын. Яғни мысалға достар мәдениет үйі болса, оның дәл қасында сол көшесін тазалайтын болады. Яғни қаламыздағы барлық мекемелердің барлығы өзінің көшелерін тазалайтын болады. Бұндай акция жаңағы айтқандай аудандарда да өтуде. Бізде облысымызда 21 жастар ресурстық орталығы болса, барлық жастар ресурстық орталығы қазіргі уақытта өзінің оң істерін жасауда. Жалпы қалалық сенбілік аясында төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері ағаш отырғызу акциясын өткізді. В рамках «Таза Қазақстан»... «Таза Қазақстан» аясында жалпыға бірдей қалалық сенбілікте департамент нөмірі 9-шы мектеп аумағында ағаш отырғызу акциясын өткізді. Департамент бөлімшелерінің жеке құрамы 120 түп ағаш отырғызды. Сонымен бірге департаменттің барлық бөлімшелері осы аумақты қоқыстан тазартты. Айта кетейік, «Таза Қазақстан» экологиялық акциясы басталғаннан бері Ақмола облысында 550-ден астам елді мекенде сенбілік ұйымдастырылды. Волонтерлер 85 мың тонна қоқыс жинап шығарды. Евгений Варанкин, Эльмира Оспанова, Жүрсін Омырзақ, Әлішер Шакубаев, Көкше ақпарат.